Ғалымдарымыз иман деген не деген сұраққа көптеген анықтамаларды беріп жатады. Бірінші имам Матруди имам Абу Ханифадан, Алла ол кісілерге разы болсын, иман дегеніміз жүрекпен бекітіп, тілмен айту деген риуаятты жеткізеді. Имам Матруди, Алла ол кісіге разы болсын, кейбір адамдар Алланың дінін жүрегімен мойындап, тілдерімен бекітіп жатады. Расында бұл кемел болған иман. Бұл иман растауды, бекітуді, яқинды, мағрифаны қамтиды. Ал кейбір адамдар болса тілмен ғана бекітіп, жүрегімен өтірікке шығарып жатады. Бұлар 200-ді мұнафиқтар, ал үшіншілері болса, жүрегімен иман келтіреді, бірақ тілмен растап айтпайды. Аталмыш үш анықтамада иман, жүрекпен растау деп атап өтті. Ендіше былай деп қорытындыға келсек болады. Расында иманның дұрыс болуы үшін жүрекпен Алла Тағала бар әрі жалғыз жаратушы деп сену. Иман деген ұғымды ол жай ғана білім немесе тілмен бекітсе, жеткілікті деп айта салу дұрыс болмайды. Негізінде бұл анықтама Әбу Мансур Әл-Матрудидің, одан жоғары имам Әбу Ханифаның, олармен қатар имам Әбу Муғин Басри, Нуруддин Сабуни, имам Насафи, Алла ол кісілерден разы болсын, ғалымдарымыздың ұстанымы. Матруди ақидасындағы үлкен ғалымдарымыз да осы сенімді берік ұстанады. Яғни иман дегеніміз, жүрекпен сену, ал тілмен бекіту бұл адамға ислам үкімдерін жүргізу үшін қойылған шарт. Ол иманның дұрыс болуының шарты емес. Бұл анықтама өте маңызды. Өйткені қоғамдағы адамдардың арасында мен жүрегіммен мұсылманмын, яғни жүрегім таза, мені намаз оқы, зекет бер деп мазамды алмаңдар деген ұстаныммен жүретіндер де жоқ емес. Ондай көзқарастағы адамдарға, жарайды, біз сені мазаламаймыз, бірақ сен дүниеден өтетін болсаң, біз сені қайдынның үрдісімен жерлейік. Немесе сен мұсылман қызға үйленгін келсе, біз саған мұсылман қызбен неке қиып бермейміз, және саған өз жақындарыңның дүниеден өткен уақытта мирас мөлшерінен үлесіңді бермейміз. Яғни саған ешқандай ислам үкімдерін жүргізбейміз. Өйткені сен өзіңнің мұсылман екеніңді дәлелдеп, өміріңде бір рет болсын кәлима шахаданы айтқан емессің. Ал сенің ақыретің, жаратушы Раббың қияметтің күні өзі сенімен есептеседі. Біз сенің ақыретіңмен ісіміз жоқ деп жауап беруге мәжбүрміз. Себебі бұл ғалымдардың иман тұрғысында берген анықтамасы осы. Осы түсінік имам Матрудидің және имам Ашқаридің имам Абу Ханифадан жеткен риуаяты және ең дұрыс анықтама осы болып табылады. Өйткені бұл анықтама усульфи ғылымының қағидасымен және араб тілінің шарттарына ең сай келетіні. Сонымен қатар имам Абу Ханифаның иман іліміне бұлай анықтама беруі ол кісінің ақида ғылымын терең меңгергеніне дәлел бола алады. Ал егер де кімде кім иман дегеніміз ол жүрекпен де тілмен де бекіту деп сенетін болса, ол кісінікі де дұрыс болып есептеледі. Өйткені ғалымдарымыз иман атауына бірнеше анықтама берген жоғарыда баяндап кеткен болатынбыз.